Амансыздар ма, қадырмен дәлеумет эфирде Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат тоқынында. Студияда мен Ақмарал Ғаниқызы, апта басына келіп түскен жаңалықтар легімен таныстырамын. Назарларыңыз бізде болсын. Жаңалықтарымызды бастаймыз. Қырғыз батыры Манас жайында жазылған кітаптар жарық көруде. Солардың бірі Айкөл Манас дастаны қамтылған кітап. Үш тілде жарық көрген бұл кітап түркі елдеріне таратылуда. Онда Манас ержүрек қолбасшы ғана емес, қырғыздың көшпенді тайпаларының басын біріктіріп, қуатты мемлекет құрған кемеңгер елбасы екеніне баршаға аян. Кітаптың тұсау кесері жайында әріптесім Гансуза Баймұхамбетқызының бейнематериалында. Кеше келі өңірімізге қырғыз елінен жақында жарық көрген Айкөл Манас кітабының жазушылары келді. Жиынның мақсаты бір шама тиражбен шыққан кітаптарды қазақ еліне тапсыру еді. Сонымен қатар кітаптың тарихы жайлы сөз қозғалды. Бағзы заманда, яғни 1995 жылы 2 қарашада Бибі Мария Мұсақызы арқылы Айкөл Манастың алғашқы жолдары қағазға түсіріле бастаған. 1996 жылы бұл кітап «Жайсаң» деген атпен шығып оқырмандар назарына ұсынылған. Ал 2004 жылы бұл кітапты Бибі Мария Мұсақызы қайта өңдеуге кіріседі. Кітаптың авторы Жайсаң Үмітұлының 10 томмен шыққан бұл еңбегінде қырғыз елінің мәдениеті мен руханияты жайлы да толықтырылады. 2009 жылы 10 том болып, бірінші жылы жарық көрген, андан бері қайталап шығып атып, 3500 комплект шықты. Биыл болса, бірінші жылы қазақ тіліне толып қоторылып, анан кейін ошоны қазақ тіліне шығардық, жана мына ушу Түркістан шаарындагы Түрк елдерінің барының кітеп қанасы екен, мұны ұшы жерде өткөрдік. Бүгін кішкер ауыз мақсатына жетті ойлайым, себебі келген елдер дағы жақшы қабыл алышты. Сыртына башқа мемлекетке бірінші жолы шығышыбыз. Әлемі өзбек тілінен которылып, былтыр шыққан. Бірақ Қырғызстан ішінде де бес ашар өткөргөнбүз. Түшөгөс үшінші Қырғызстан ішінде. Ошондо экинчи тилде, биринчи кыргызча чыкты, анан өзбекче чыкты, азыр казакча чыгып атат. Манас епісінің бұл нұсқасының Айкөл Манас деп аталуының өзіндік көп сыры бар. Айкөл, яғни кеңпейіл деген теңеудің өзі Манас батырдың бейнесін екінші қырынан ашып тұр. Басқа дастандардан айырмашылығы мұнда Алмабет батырдың жарық дүниеге келінің себептері және шарттары оның 17 жасынан бастап 21 жыл бойы Көйқап деген жерде оқығандығы, одан кейінгі өміріндегі шұғыл өзгерістер және отанына қалай келгендігі туралы оқиғалар кеңінен баяндалады. Тағы бір өзгешелігі, бұған дейін Азиз ханның баласы деп есептелінген Алмабет атаның қаны да жаны да нағыз қырғыз екендігі дәлелденеді. Бір қазақтың ғана емес, түрік халықтарының рухани астанасы Түркістан қаласында, онда да түрік тілдес халықтар кітапханасында бір ғанибет шара өтті. Бұл іс-шара қырғыз бауырлардың Манасына байланысты жүзеге асып отыр. Қырғыз бауырлар Манаспен тыныстайды, Манаспен өмір сүреді, Манасты жалғап бүгінге келе жатыр. Шыңғыс Айтматовтың «Егер де мен сырт елдерге сапарға шыға қалсам, екі қасиетті бойымды бой тұмардай ғып ұстайым. Бірі Манас, бірі Мұхтар Әуезов» дейтін себебі бар. Мұхтар Әуезовтің өзі кезінде Манасты жалған жаладан, саяси айыптаулардан аманат қылған адам. Бауырлас қырғыз елінде манашшылардың дәстүрі бар, ғажап дәстүр. Сол бұрын Саяқбай Қаралиев жырлаған болса, мынау Сағымбай Оразбақұлы жырлаған болса, бүгінде оны жастар жырлайды. Енді осы Манастың айналасында бір ұлы рухтық бір қасиет пайда болған сияқты. Ол мынадай. Бүбі Мария аталатын анамыз аян беріліп, сол аян бойынша Жайсан ата бүкіл Манасты, онда да Айкөлді, Айкөл Манасты жаңаша жырлауды нәсіп етіпті. Содан Бүбі Мария анамыз сол Жайсан атаның айтуыменен 10 том Манасты жырлап, оны қырғызша шығарып, өзбекше шығарып, енді міне қазақша шығарып келіп отырған беті. Сол кітаптар циклының бүгін Түркістанда, түрік тілдес халықтар кітапханасында
беташары, айтпесе тұсау көсеру өтті. Оған Қырғызстаннан 29 адам қатысты. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің профессорлары, ұстаздары, сосын студенттері қатысты. Және осы университетті оқып атқан Қырғыз Республикасының жастары қатысты. Сөйтіп кітап туралы бүбі анамызды, бүбі Мария анамызды ортаға алып отырып, осы кітап, шығармашылық, бауырлас екі елдің ара қатынасы, мәдени байланысы, әдеби шығармашылық байланыстары туралы сұхбаттастық, сырластық. Манас жырлары түбі бір түркі елдеріне ортақ мұра деп есептейді. Бұл кітап бауырлас қазақ елінің зор ықыласына бөленеді және Айкүл Манас дастаны оқырмандардың жүрегіне жол табады деген ниеттеміз. Гансуза Баймұхамбет қызы Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Биыл Ұлы Отан соғысына 70 жыл. Сұрапыл соғыстың тарих беттерінде сақталғаны ұрпақтан ұрпаққа аманат болары анық. Бүгін осы мақсатта қаламызда орналасқан номері 9-шы Некрасов атындағы мектеп гимназиясында ауқымды шара өтті. Толығырақ келесі бейнесікте жалғастырамыз. Номері 9-шы Некрасов атындағы мектеп гимназияның 10-шы Д-сынып оқушыларының ұйымдастыруымен өткен шараға оқушылар белсенділіктерін көрсетті. Қу соғыста құрбан болған жандарды еске алып, бейнефильм назарға ұсынылды. Соғыс әндерінің басын біріктірген вальс те көпшілікке жол тартты. Бойся, мальчик мой, сейчас дохнешь ты больно. Закрой глаза, на голову не прячь. Терпи, сынок, терпи. Сейчас не будет больно. И он закрыл глаза. Не хочу я, мама, умирать! Терпи, сынок, сейчас не будет больно. Гимназияның оқу ісі жөніндегі орынбасары Гүлжан Мұратованың бастамасымен өткен шарада көркем оқу өнері мен көзге жас алдыртқан көріністер де қамтылды. Баян Қасымқызы ұйымдастырған шарада «Катюша» және «День Победы» сынды әсем әндер мерекелік шараның әрін ашқандай ақ. Осындай шаралардың көптеп ұйымдастыру арқасында жеңістің ерлігін, оның 70 жылдығын кеңінен насихаттаймыз дейді ұйымдастырушылар. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Осы тақырыпты одан әрі жалғастырамыз. Кентау қаласының тұрғыны соғыс ардагері Жәңгір Маткаримов 1 мамыр күні 90 жасқа толды. Қарияны құттықтауға Кентау қаласы әкімдігі мен соғыс және еңбек ардагерлер кеңесі арнайы келіп, қарияның көңілін бір серпілтіп тастады. Сонымен қатар Южный Казахстан газетінің ұжымы да Жәңгір қарияны құттықтай келді. Өйткені Жәңгір қария осы басылымның төл құрдасы. Толығырақ әріптесім Жанна Әлімбаеваның бейнесінде. Кеудесі төсбегілер мен орденге толы ардагер қонақтарды қуана қарсы алды. Жергілікті атқарушы билік өкілдері майдангерді туылған күнімен құттықтап, сый сияпат жасады, шапан жауып құрмет көрсетті. Сондай ақ қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Исахан Жұмабайұлы елбасының жеңістің 70 жылдығына арнайы жіберген төсбелгісін кеудесіне тағып көңілін көтерді. Президентіміз Россиямен неғылған 70 жылдыққа арналған медаль. Республикалық Южный Казахстан газетіне де 1 мамыр күні 90 жыл толуда.
ұжым башылығының ұйымдастыруымен оңтүстік өңірі бойынша дәл осы күні туылған ардагерлерді аралап құрмет көрсетуде. Айтуларынша облыс бойынша 1 мамыр күні туылған 3 ғана ардагері бар, соның бірі Жаңғыр Маткаримов. Құрмет қошеметтен соң бір күн өткізіп, ардагердің шаңырағына қайта келіп, соғыстағы әңгімесін тыңдадық. Қашанда байсалды, шымыр көрінетін қария бізбен әңгімелесуге қуана келісіп, ордендер мен төсбелгілер толған киімін киіп әзірленді. Жаңғыр Маткаримов 1925 жылы Түркістан қаласына қарасты Теке ауылында дүниеге келген. Отбасының жалғыз ұлы, екі қарындасы болған. 19 жасында соғысқа аттанып, отан үшін отқа түсіп, соғыстан абыроймен оралады. Майдангер сұрапыл соғыста көргендерімен жасаған неліктер жайында бізбен бөлісті. Менің көздің үстінен қызыл суға ағыватыр екен, содан кешіп әрі қарай өттік қой. Сосын мынау артиллериялар біразы мұзға батып сөйтіп қала берді. Сосын көпір соқты ғой ұзақтан. Сол көпірден өтетін болды, сөйтіп ар жағына плацдармға өттік. Дегенде немістер сол ары неден өтіп ары жылжытты. Сол енді бір-екі сағаттың ішінде біраз жылжытты, плацдарм ашып, бір 600 метрдей жерде одырдан ары қуып шықтық немістерді. Қанды соғыста кіші сержанттан бастаған ардагер жоғары дәрежеге дейін көтеріліп, ерлік танытады. Соғыс кезінде тамақтанып отырған уақытында жаулардың атқылаған оғы жанындағы досын сұлып түсірсе, Жаңғыр қарияның маңдайындағы жұлдызын жұлып түсірген, есесіне аман қалады. Осылайша фашистермен шайқасып жүріп, күндердің бір күнінде жарылған патронның бір түйірі басына тиіп жарақаттанады. Сол жері әлі күнге дейін суланып тұрады, дейді ардагер. Бір жерден жарылып атады, бір жерде дүңкілдеп атады, бір жерде бомба жарып, снаряд атып атады. Ол мынау организм бәрі үйреніп кеткен, оны демей отыра бересің. Жаңағы нанымызды жеп, консервімізді жеп отыра бер. Сонда бір снаряд келіп, менің мынау ескі жаңағы шапкілеріміз бар военный янындай. Соның тұрған жұлдызын жұлып жіберді осындай. Мына жұлдыздан тиді. Анаған сразу көкірегінен тиген екен, нәмес қатып алып кесіп өтіп кетті, маған да осколок тиген екен. Менікінде де осындай осколкым мына жерден былай тиді, жұлдызымды ұшырып жіберді ана жаққа. Сол аман қалдым, соны Құдай сақтады ғой, сөйтіп әр жерде әртүрлі нәрселер кездесті. Соның бәрінен аман шықтық, сол бір ақ рет жаңағы басымнан халық сатыронның осколок істейді, басқа аман. Шайқасқа кетіп бара жатып, аман оралсақ деген армандарын арқалаған қаһармандарды жеңіске жетеледі, жеткізді. Елге аман оралып, отбасылы болып өмір сүреді. Теміржол саласына қызметке орналасып, басшылыққа дейін еңбек жасайды. Сол жерден зейнетке шығып, бейнетін көріп отыр. Немере шөбере сүйіп отырған қария жеңістің 70 жылдық мерейтойын Кентау қаласының тұрғындарымен атап өтеді. Күн өткен сайын саны азайып бара жатқан ардагерлерге құрмет көрсету ұрпақ үшін үлкен мәртебе. Себебі олардың ерліктерін жас ұрпақ ешқашан ұмытпайды, ұмытпақ емес. Жанна Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран, Түркістан. Тақырыпты жалғастырамыз. Жеңіс қаһармандарына мәңгілік тағзым. Осы бастаманы ұстанған Орынтай Махамбетов 9 мамыр жеңіс күнін Астана қаласында елбасымен бірге өткізбек. Елордаға деген дайындығын біліп қайту үшін тілші бейнезігінде. Орынтай Махамбетов 1921 жылы Созақ ауданында дүниеге келген. 9 жасында Ащысай ауылындағы училищеге келіп білім алып жүріп, әскерге аттанып, содан соғыстан бірақ шығады. Отбасыдағы жалғызын ұлын шайқасқа жіберген анасы аман есен оралуын тілеп артта қалды. Қанды шайқаста түрлі қиындықты тартып, тіпті екі жерінен жарақат алып аман қалады. Қатарға қайта қосылып, қару жарақ таситын көлік айдайды. Қанды соғыс жайында әңгіме өрбіткенімен жүрегі жаралы майдангердің көрген азабы көзінен байқалады. Өлесін түрлесін мынау батысты пограузына бірағы ассануид арбарошытына жақ. Өлесін бе түрлесін, егер екеміз расшат жатсақ, мен бұлай қарап барсам жолдасын аттысы деп. Әгер әпесер кейін қарап кетіп барысылы, ой салдата, бол, жауап жоқ бол, енді қалайдымнан жіберме көріп. Жер бетін қанға бұрап, қаншама адамның өмірін жалмаған соғыс аяқталып, жеңіс туы желбіреді. Осындай қуанышты күнді Орынтай Махамбетов Австрия елінде жүріп естіген.
Сосын бұны мен тасыймыз ғой, военный паруген, Ұрғене, Румыниядан, жаңағы Польшаның Румыния үрмеді, Бенгрия осы бір неден әкеп тартып, әкеп қайтып, әкеп тартып, ол арғарай кіреп, біз оны еркін әкелеміз. Оның басында жаңа қырғының адамы жердің кімізің, дейді ол уақытыр. Сол, бір басқа еш кім не алмайды, сол мына жүрі тастадағы, әзімізге қайтыңдар дейді. Әзімізге қайтамыз, қайтадан әкеп таңытып, ол адан арғарай әкетіп. Сөйтіп жүргендігі жоқ, қайда қырып. Бесінші соғысты, Австрияда күттім мен, Австрияда. Анасының тілеуі қабыл болып, жалғыз тұяғы аман оралды. Отбасын құрып, бес баланың әкесі атанады. Орынтай қария соғысты кеудесін оққа тосып, отанды қорғап қана қоймай, мемлекеттің өркендеуіне де үлестерін қосып келді. Кен өндіру саласында еңбек етіп, зейнетке шыққан. Қанды шайқасты көрген майдангер биылғы жеңістің 70 жылдық мерейтойын Астанада елбасымен бірге өткізбек. Осындай күнге жеткеніне шүкіршілік ететін қаһарман жас ұрпақтың соғыс көрмей, бейбіт те тыныш заманды өткерсе дейді. Қуанамыз, бала-шағаларға айтамыз. Енді соғыс болмасын шырақтарым, бәрін жаңыз өз баламыз, бүтін жастарға ешқанда енді соғысын аты үшін де есімендер де. Төркі оқу, білім, еңбек неғылы көріп, күшей көріп. Қолдарына қару ұстап отан үшін алға деп ұрандатқан жастарбаздардың мақсаттары бір болған, ол жеңіс. Осы арман тілектері оларды жеңіске жетеледі, орындалды. Қазіргі мамырақай заманды сыйлаған ардагерлердің ерліктерін өскелең ұрпақ мақтан етеді. Олардың әрқайсының есімдері тарихта алтын әріппен әрленіп қалады. Жанна Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран, Түркістан. Соңғы ақпарат 1 мамыр бірлік күні мерекесінде спорттық шаралар өтіп өзінің ерекшеліктерін тапты. Кезекті шара есімі елге танылған азамат Саттар Ерубаевты еске алуға арналған турнир. Спорттың баскетбол түрінен өткен шараға облысымыздың түкпір-түкпірінен командалар жиналды. Бірнеше торқалы тойдың басын біріктірген республикалық турнир жайында келесі бейнесікте тарқатамыз. Қаламыздағы спорт мектебінде өткен шарада Шымкент, Кентау, Отырар, Қызылорда, Жамбыл, Шардара, Сарағаш, Сайрам сынды аудандардан мыңнан тұлпар, жүзден жүйріктер жиналды. Қыздар және ұлдар арасында өткізілген сайыс осымен 29-шы рет байрағын түріп отыр. Айта кетерлігі бір емес бірнеше торқалы тойдың құрметіне орай ұйымдастырылып отыр. Ерте өткен Саттар Ерубаевты еске алуға арналған жарысымыз ашылғалы отыр. Бұл жарысымыз 29-шы рет өтуде, келесі жылы юбилейный 30-шы жыл сол турнирдің ашылу салтанатымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Сонымен қатар ұлы жеңістің 70 жылдығы келе жатыр. Қазақ хандығының 550 жылдығы сол сияқты конституция күні құрылтай ассамблеяның 20 жылдығы барлығын құттықтап, бүгінгі жарысты ашқып жариялауға рұқсат етіңіздер. Жақсы ойындарымен көзге түсіп, міне қанша команда келіп жатыр. Жамбыл облысынан, Қызылордадан, Сарағаштан, міне Шардарадан келіп жатыр, Шымкенттен келіп жатыр командалар. Міне барлықтарыңа сәттілік тілеймін, жақсы ойындарыңыздың көзге түсіп, бұдан да жоғары дәрежеге жете беріңдер. Республикалықты да 1 мен 10 аралығында өтуді жоспарлап отыр. 5 мен 10-шы күндер аралығында ұлдар командасы өзара сайысқа түссе, 1 мен 5-ші жұлдыздарда қыздар командасы бақтарын сынамақ. Бәсекенің бәсі жайында алдағы ақпараттарымызда хабардар ететін боламыз. Ақмарал Ғаниқызы, Бақытжан Файзолла, Тұран, Түркістан. Тұран Түркістан телеарнасын ақпарат толқыны дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Сейсенбіде қауышқанша аман болыңыздар.